Қазір креслода көсіліп, кабинетінде ғана есеп беретін кей әкімдердің дәуірі өткен секілді. Бұл тұрғыда ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев билік басындағылар Бұқарамен етене байланыс орнатулары керек деп талап қойған еді. Осыны алға тартқан Алматы қаласы Алмалы ауданының әкімі Бекқали Торғаев бүгін тілшілерге тік тұрып есеп беріп, 8 айда салынған құрылыс нысандарын аралатты. Спорттық алаңдар салып, аула мен көше бойын абаттандыруды қолға алған аудан басшысы бір күнде 5 орталықтың жұмысымен таныстырды. Жұмыс күнін жұмыссыздықпен күресуден бастаған әкім алдымен абаттандыру жүргізілген 9400 шаршы метрді құрайтын аумаққа жол бастады. Жалпы саны 120 ағаш отырғызылған аулаға Алмалы ауданының символын белгілеп, жаяу жүргіншілер жолын жөндеп, спорттық алаңды да салдырыпты. Аптасына 2 рет, не 3 рет, қалай болады, күніне 3 рет па, соны уже графика отырғызатын боламыз. Ары кетсе, ауа райына қарай, осы тағда бір ай мүмкін айналысатын шығар, ары қарай ауа райы белгілі болады. Балаға бағдар беретін бапкерді аталмыш аудандағы жұмыспен қамту орталығынан алдырып, тұрғындарға тегін жаттығу ұйымдастырған Алмалы ауданында 158 воркаут алаңы мен көше тренажерлері, 7 футбол алаңы мен 36 баскетбол бұрышы орнатылыпты. Сонымен қатар ауданда жұмыспен қамту және кәсіпкерлікті қолдау мақсатында Алмалы халыққа қызмет көрсету орталығы жұмысын бастады. Бір кеңсеге Алматы Финанс, Бақытты отбасы, Атамекен кәсіпкерлер палатасын біріктірген орталық кәсіпкерлердің мәселесін шешіп, құжаттық сауаттылықтарын арттыруға бағытталған. Бұл жерде 5-6 консультант жұмыс жасады. Енді жалпы енді айтатын болсақ, күніне әрбір консультант 5-6 адамды қабылдауға дайын. Халықтың өмір сүру деңгейін көтеру мақсатында ашылған іскер ана тігін цехы көп балалы және аз қамтылған отбасыларын жұмысқа орналастырып отыр. Тіпті карантин кезінде 3000-ға жуық маска тігіп тегін таратқан тігіншілер қоғамға аз да болса көмегіміз тигенін қалаймыз дейді. Орта келе аудан басшы аз ғана уақыттың ішінде ауладан бастап халықты жұмыспен қамту орталығын, кітапханаларды жаңғырту жұмысын жолға қойып, келер жылға бір шама жоспары барын да ашып айтты. Ал бүгінде Алмалы ауданында 1398 жұмыс орны құрылып, 12 ірі жоба іске асқан. Әлібек Шынтемір, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.